болған оқиға ізімен мені кешіресің бе анашым Поезда келемін жанымда отырған қырықтар шамасындағы жолаушы әйелдің көз жасы тыйылар емес солқ солқ етіп шарасыз кейіпте жылай берді жылай берді бірер уақыт өткен соң сәл басылды сөйтіп жанында отырған бір біріне мүлден таныс емес үшеумізге қарап былай дейді бейтаныс бауырларым жер бетіндегі өзге тірі жан білмейтін сырымды сіздерге айтпасам ішім күйіп өртеніп барады деді әлбетте деп бас шұлқыдық күйеуіммен жараспай ажырасып төркініме қайта келдім деп бастады ол сонда әңгімесін сөйтіп әкем мен шешемнің үйіне келдім әкем де шешем де жанымда болды сөйтіп күйеуімнен бір балам бар еді төртеміз бірге тұра бастадық жұмыстың қиындығынан ба білмедім әйтеуір қабағым бір ашылмайтын кәрі әке шешем бар тәттіні аузыма тосып отырғанда да әкем қақырынып қалса жақтырмай алдымдағы тамақты итеріп төгіп жіберетінмін анам сол кезде қарағым ай дейтін де төгілген тамақты үнсіз жинап алатын еді анам да әкем де қартайған жүріс тұрыстары қиындай бастаған шақта тіпті қарттар үйіне тапсырып тастасам ба екен деген ойда жүрдім өйткені қатты шаршап келгенде өзімен өзім болып рахаттанып демалғым келетін олар бір үйде кіріп бір кіріп бір шығып тым тынымсызданып кетті астанада жақсы қызметке орналасып су жаңа джип алдым сол жепке әке шешемді мінгізгім келмей оларды барар жеріне автобуспен жүргізіп қоятынмын мына өміріме де қоғамыға да білмедім әйтеуір кеудемде бір өшпес өшпенділік болды бәрін жеп көрдім бәрінен бас кештім туған бауырыммен сыйыспай ата анамды сол бауырымның отбасымен араластырмадым анама да әкеме де дауыс көтеріп бұйыра сөйлеу күнделікті дағдыма айналды кеше аяқ астынан анам жүрегі ұстап құлап қалды мен жұмыста едім тас болып қатып қалған жүрегім кезекші дәрігерлер ауруханадан қоңырау шалғанда еріп сала бергенін ай алқынып ауруханаға жеттім анам керуертте жатыр екен көзі жұмулы керуертке жетіп жығылып өкіріп өк жыладым тастамашы апа тастамашы мені кешірші кешірші мені анашым мен қазір ақ бауырыма қоңырау шаламын бауырыммен татуласамын барлық жағдайыңды жасаймын тек көзіңді ашшы деп көз жасымды төге бердім анамның саусағы әзер қимылдады бірақ дәрігер бұл анамның өміріндегі соңғы минуттар екенін айтып соңғы сөздеріңді тез тез айтып қал деп күбірледі апа апа мені кешірсең қолыңды қысшы дедім жанышыра бұл сөздерді не үшін айтып жатқанымды білмеймін бәлкім өзіме кішкене жеңіл болсын деп кейін өз өзімді жегідей жемес үшін айтқан шығармын бәлкім анам қинала қимылдатып саусағымен қолымды бір рет қандай болды расымен бе мен бейбақты сорлыны кешіресің бе апа дегенімде бірер секундтан соң анам саусағын тағы қимылдатты мен бұл жолы анамның мені естіп жатқанына сенімді болдым осыдан кейін бірер секундтан соң анам мәңгілік сапарына аттанып кетті мен ебіл себіл боп жылап анамның бетін саусағын сүйе бердім бұрын анам тірі кезінде мені бетімнен сүймекші боп ұмтылғанда бетіңдегі әжімдерің бетіме тигенде жиіркенем деп сүйгізбейтін едім ғой апа сенесіздер ме анам керуентте жатқанда сондай тәтті болып кетті сондай тәтті әжімі де сондай сүйкімді болатын ал жансыз саусақтары мәңгілік менен ажырамаса екен деп тіледім сол сәтте бірақ бәрі кеш еді кеш еді мен ақымақты бір сәтте өзгертіп тәубесіне келтірген қандай құдірет күші екен білмеймін бір білерім өмір бойы анама істегенім үшін өкініп өтемін әйелдің ауыр әңгімесін тыңдап отырған жолаушының бірі ал әкең қайда деп сыбырлайды әкем анам қайтыс болды деген хабарды естіген бойда жүрегі ұстап құлап қалды қазір ауруханада жатыр жағдайы жақсарыпты телефонмен сөйлестім біз анамызды өзі туған талдықорғанға жерлеу үшін алып келеміз анамның мүрдесі бауырымның көлігінде деді әйел жүйіткіген пойызға жүрдек уақыт ілесіп әп сәтте түн түсіп бәріміз ұйқыға жаттық әйел түнімен ауыр күрсініп деп шықты таңертең тұрғанда әйел бір түнде бірден он жасқа қартайып шөгіп кеткендей сезілді авторы мейіргүл оңғарова